Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгін тұтас қималы ғимаратты мен имараттарды тұрғызу пәні бойынша 4-ші дәріс тақырыбы қалып, монолитті бетондардың құю қалыбы. Қаралатын сабақ бойынша бір ғана сұрақ, бұл қалыптардың түрлерін тоқталамыз. Жалпы қалып екі түрге бөлінеді: алынбалы және алынбайтын. Тұрақты қалып бұл әртүрлі материалдардан жасалған блоктар немесе панельдер болады. Олардың бірыңғай қалып құрылымына монолитті темірбетонды орналастыруға арналған қалыпқа жиналады. Ал бірнеше операцияларды бірыңғай технологиялық циклге біріктіру арқылы құрылыста жылдамдатады және жеңілдетеді. Қажетті жылу кедергісі бар жүк көтергіш қабырға бірыңғай технологиялық циклде тұрғызылады. Бетон қатқаннан кейін тұрақты қалып дайын қабырға құрылымына функционалды бөлігіне айналып, тұрақты қалыптардың бірнеше түбегейлі әртүрлі түрлері кездеседі. Бос орындары бар кеңейтілген полистирол блоктары бұл алынбалы немесе тұрақты көлденең арқалықтармен жалғанған кеңейтілген полистирол парақтарынан жасалған. Бұл блоктардың жоғары қатарлы түйісетін беттердің бір-біріне құлыпталып ерекше пішініне байланысты төменгі қатарларда түйіседі. Блоктардың ішкі кеңістігі әдетте 150 мм болады. Оның ішін бетонмен толтырылады. Алынған қабырға кеңейтілген полистиролдан, темірбетоннан және кеңейтілген полистиролдың жасалған сэндвич болып табылады, сэндвич панель болып табылады, және кеңейтілген полистиролдың кемінде 30 мм жанбайтын материал болып табылады. Олар гипс картон, гипс, механикалық және өрттен қорғалуына қамтамасыз ету үшін қабырғаның қасбет мен ішкі бүйірлерін міндетті түрде әрлеуді қажет етеді. Тұрақты қаптама қалып бұл сәндік тұрақты қаптама, бұл оңай жиналатын қаптама модельдерін жасалған құрылым болып саналады. Әрбір модуль бұл тікелей лентальды немесе қасбеттік ішкі қаптама плиталарына пайдалану отыра орнатылады, қабырғаға жиналады бірден. Бұл модульге қажетті қалдықтарға оқшаулағыш плита ретінде орналастырады. Бұл кеңейтілген полистирол немесе минералды мақта салынады. Оның ішкі бөлігін арматурамен тоқылады. Модульдер қатарларға жіксіз төсеу арқылы ерітіндісіз немесе герметиксіз жиналады. Модульдердің жоғарғы қатарлардың қаптама плиталарын, төменгі қатарлардың қаптама плиталарын мінсіз тегіс жиектерін тіреледі. Содан кейін бетон қалыпқа құйылады. Бұл тұрақты қаптамалық қалып бұл ішкі әрлеуді қажет етеді. Ал сыртқы әрлеуі біздің қалыбымызбен бірге жапсырыла, герметикпен жапсырыла жүргізіледі. Тек ортасының арматура тоқылып бетонды құйылады. Келесі түрі бұл ағашты бетоннан жасалған панельдер. Бұл ұсақталған ағаш пен цементтің қосындысынан жасалған қуысты блоктар болып саналады. Бұл панельдер тақтайлардан немесе панельдердің жасалған классикалық бөлшектерден қалыпқа ұқсас арнайы бұйымдар мен шегелерді пайдаланып қалыпқа жиналады. Блоктар жіксіз төсеу әдісін қолдана отырып қатарларға орнатылады. Қабырғаның қажетті жылу кедергісін қол жеткізу үшін кеңейтілген полистирол кірістірулер қолданылады. Бұл содан кейінгі қалыпқа арматура орнатылады, бетон құйылады. Бұл монолитті жүк көтергіш қабырға жасайды. Тұрақты ағаш бетон қалпының беті міндетті сыртқы түрлері бұл сылақпен сыланады. Бетон қалпын міндетті жасанды таспен қапталады, қалаумен қапталады. Желдетілетін қасбеттерін сайдингтермен қаптайды. Бұл қаптаулардан кейінгі ішкі жағын
сылақпен немесе гипс картонмен өңделеді. Ағаш бетонның кеуекті беті жүк көтергіш қабырғаның бетонына және сыртқы және ішкі әрлеу қабаттарына жақсы. Бұл арматурланған панельдер. Олар екі жағынан болат арматуралық тормен қапталған және екі дәнекерленген торды байланыстыратын шектеусіз сым жолымен жасалады. Бұл сымдар 4 мм. Панельді болашақ қабырғаның орнына орнатқаннан кейін оған арнайы машинаны пайдаланып жұмсақ бетон бүркеу әдісімен 2-3 қабат арнайы бетон жағылады. Алынған қабырға бетонымен кеңейтілген полистирол бетон сэндвич болып табылады. Және кеңейтілген полистирол үшін қосымша қорғанысты қажет етпейді. Арматурланған панельдерді пайдалану біріншіден ауыр құрылыс техникасын пайдаланбай, жіксіз монолитті панель құрылыстарының өзіндік жүргізу әдісі бар. Екіншіден, панельдің ішінде орналасқан жылу оқшаулағышының сапасының және мөлшерін азайтады. Жылу оқшаулағыш қорғау үшін бұл қосымша жұмыстың болмауының арқасында экономикалық және пайдалану көрсеткіштігі қол жеткізуге тиімді. Қаңқалы қалып, бұл шыны магнийлі парағымен жабылған арнайы металл термиялық профильдермен жасалған қаңқа болып табылады. Құрылым гипс картоннан жасалған аралықтарға ұқсайды. Қалып бірден бір қабат биіктігіне дейін жиналады және арнайы қондырғыдан дайындалған жеңіл бетонмен, бұл жеңіл бетондарға біз көбікті бетон, талшықталған арматурлық көбікті бетондары құйылады. Тұрақты қалыптар негізінен аралық қабырғалар үшін, сыртқы қабырғаларға құрылымдық ретінде қолданылады. Жаңағы бұл қабырға аралық қабырғаларда қолданамыз. Қабырғалардың жүк көтергіш қасиеттерін қамтамасыз ету үшін бұл бағандар, күшейтілген белдіктер, лентальдер және тағы басқалары қолданылады. Алынған қабырға қасбетінде ішкі жағынан да қорғаныс және сәндік әрлеуді қажет етеді. Келесі сырғымалы қалып, бұл тік ғимараттарда қабырғаларын салуға арналған домкраттарға, жұмыс еденіне, домкраттардың сорғы станцияларын және басқа да элементтер бекітілген панельдерде тұратын қалыптық жүйе. Бұл қабырғалардың бетондалған кезде қалып элементтері бүкіл жүйесі домкраттармен тұрақты жылдамдықпен жоғары көтеріледі. Сырғымалы қалып бұл бірнеше көршілес ғимараттарды салу үшін қолданылған кезде тиімді. Жеке ғимараттарды салған кезде ғимараттың биіктігі 25 метр болғанда сырғымалы қалыпты ең тиімді болып табылады. Жаңағы бұл қалыппен жұмыс жасау қабырғамыз биіктігі жоғары болғанда оңтайлы жұмыс жасалады. Келесі бұл шағынды панельді қалыптау. Шамамен 1 метр квадрат ауданы бар панельдерді жинақтағанда және салмағы 50 килограммнан аспайтын басқа да шағын элементтерді тұратын қалыптау жүйесі. Бұл панельдерді қосымша элементтердің минималды санымен үлкенірек элементтерге жасалады және панельдерге немесе кеңістік блоктарға жинауға ыңғайлы. Назарларыңызға рахмет.